Сәлеметсіздерме, құрметті тыңдаушылар. Тіршілік әрекетінің қауіпсіздігі пәнінен биологиялық төтенше жағдай, биологиялық қару, эпидемия, жұқпалы аурулар тақырыбындағы дәрісімізді бастаймыз. Жалпы бүгінгі дәрісімізде қаралатын мәселелер биологиялық қару туралы түсінік, эпидемия, инфекциялық аурулар, карантин және обсервация, эпизотия, эпифитотия, яғни жұқпалы аурулардан сақтандыру шаралары. Жалпы биологиялық қару туралы түсінік. Жаппай қырып жою қаруларының ішінде ядролық қару, химиялық қару, биологиялық қару, осы жаппай қырып жою қаруларының ішінде өте үлкен мәнге ие болатыны биологиялық қару. Биологиялық қару бұл биологиялық заттармен жабдықталған жеткізіп беретін құралы бар, арнайы оқ дәрі мен әскери құралдар. Ол қарсыластың жаппай тірі күшін ауыл шаруашылық малдары, ауыр шаруашылық дәнді дақылдарын себуді, кейбір жағдайда материалдарды бұзу үшін қарулануға, әскери техникаға және жабдықтауға арналған. Жалпы биологиялық қарудың талқандағыш әрекеті олардың тіршілігіне әрекет ететін фотогенді микробтардың ауру таратқыш қасиетін және уытты азық түлікті қолдануға негізделген. Жалпы жұқпалы ауруын қоздыратын микробтар, яғни бактериялар, рикетциялар, вирустар, саңырауқұлақтар, яғни бактерия дегеніміз бұл бір клеткалы микроағзалар, яғни олар тікелей түскен күн сәулесінен жоғары температурадан, дезинфекциялық заттардан жылдам жойылады. Ал рикетциялар бұл бір клеткалы талшық тәріздес микроағзаға тірі ұлпалардың ішінде ғана көбейеді. Олар құрғақшылыққа, үсікке төзімді келеді. Ал вирустар қарапайым микроскопқа түспейтін өте майда микроағзалар. Тек тірі ұлпада дамиды және көбейеді. Биологиялық заттарды қолдануы тәсілі аэрозольді, трансмиссивті және диверсиялық. Патогенді микроорганизмдер, олар бактериялар, вирустар, рикетциялар және саңырауқұлақтар. Эпидемия, ол нақты бір аймақтағы жұқпалы ауру, яғни жұқпалы аурудың белгілі бір аймақты қамтуы. Ал пандемия сол жұқпалы аурудың үлкен бір территорияны, немесе үлкен бір мемлекетті қамтуы. Дәл қазіргі уақытта, пандемияның әсерінен төтенше жағдайлар жарияланып, карантин режимі орын алып отырғандығы бәрімізге белгілі. Эпидемия кезінде аурудың сипатына байланысты инфекцияның таралу жолдары мынадай болуы мүмкін. Су және ас арқылы, мысалы дизентерия және іш сүзегі кезінде, ауа тамшылы, трансмиссивті, яғни безгек пен бөртпе сүзек кезеңінде. Эпидемия ол адам үшін аса жойқын табиғи құбылыстардың бірі болып табылады. Инфекциялық аурулар жалпы төтенше жағдайлардың пайда болуы және дамуы көбінесе зардап шегуші халықтың арасында індет аурулар мен жұқпалы аурулардың таралуын арттырады. Инфекциялық аурулардың берілу механизмі ол адамдардың арасындағы қарым-қатынас нәтижесінде және мынау ине егу барысында және тыныс алу жүйелері арқылы жүзеге асырылады екен. Жалпы карантин және обсервацияға келетін болсақ, карантин ол сол эпидемия таралған аймақты оқшаулау, яғни зақымдалу ошағын қоршаған халықтан толығымен оқшаулауға және ондағы инфекциялық ауруды жоюға бағытталған эпидемияға қарсы және тәртіптік іс-шаралардың жиынтығы болып табылады. Ошақ айналасында қарулы күзет орнатылып, кіруге және шығуға, сондай-ақ заттарды алып шығуға тыйым салынады. Жабдықтау арнайы пункттер арқылы қатаң медициналық қадағалаумен жүргізіледі. Яғни дәл қазіргі уақытта осы пандемияның
таралуынан, пандемияның орын алуынан, дәл қазір уақытта біздер мынау жеке қорғаныс құралы ретінде арнайы маскілерді қолданудамыз. Обсервация ол оқшаулау, шығу мен кіруге, және қауіпті деп жарияланған аумақтағы адамдардың қарым-қатынас жасауын шектеуге, медициналық бақылауды күшейтуге, жайылудың алдын алу мен инфекциялық ауруларды жоюға бағытталған шектеулі іс-шаралардың жүйесі. Жалпы көшіру, обсервация және карантин бұл шараларды өткізуге бақылау жасауды санитарлық-эпидемиологиялық қызмет жүзеге асырлады. Эпидемиологияға қарсы және емдеу алдын алу шаралары обсервация кезінде мынадай іс-шараларды қарастырады. Яғни сұрақ өткізу, жұқпалы ауруларды анықтау, және анықталған мақсатында жараланған және зардап шеккен халықтарды тексеру, оқшаулау, дәрігерге дейінгі көмек көрсету, ауырған адамдарды емдеу және соңынан апат аймағының сыртында орналасқан жұқпалы ауруханалар ауруханасына жатқызу және сонымен қатар зардап шеккен халықтың арасында тұлғаларға жұқтырып алу қауіпі бар жағдайларда оларды оқшаулау және сонымен қатар күнделікті және қорытынды залалсыздандыру жүргізу, қолдағы бар көрсеткіштер бойынша санитарлық өңдеу жүргізу және тағы басқалары. Жалпы негізге инфекциялық аурулардың қоздырғыштарының қысқаша сипаттамасына келетін болсақ, олар қоздырғыштар оба, тырысқақ, сібір жарасы, бөртпе сүзек, табиғи шешек, және соңғы кезде дәл қазір уақытта орын алып отырған COVID-19-ды жатқызуға болады. Енді егер жұқпалы аурулар жануарлардың арасында таралатын болса, онда ол эпизоотия деп аталады. Яғни белгілі бір аумақтың шегінде бір мезгілде уақыт пен кеңістікте дамитын белгілі бір аймақтағы ауруға шалдығу деңгейінің әдеттегі санынан айтарлықтай асатын бір немесе бірнеше түрдегі ауыл шаруашылығы малдарының арасындағы инфекциялық аурудың таралуы. Панзотия бірнеше ел және материкті бүтіндей бір аймақты қамтитын үлкен территорияда ауыл шаруашылық малдарының арасындағы инфекциялық аурудың белгілі бір мезгілде жаппай таралуы. Ал энзотия ол белгілі бір аймақтағы шаруашылықта немесе пунктте малдарының арасындағы инфекциялық аурудың бір мезгілде таралуы. Аталған аурудың жаппай таралуын шектейтін табиғи және шаруашылық экономикалық жағдай. Эпизотиялыққа қарсы шаралар, олар патогенді микроағзалармен зақымданған ауыл шаруашылық малдарының инфекциялық ауруларының алдын алуға, табуға және жоюға бағытталған іс-шаралар жиынтығы. Ал енді өсімдіктердің арасындағы жұқпалы аурулардың таралуы эпифитотия деп аталады. Яғни ауыл шаруашылық дақылдарының жаппай жойылуы және олардың өнімділігінің төмендеуі мен қатар жүретін уақыт пен кеңістікте ауыл шаруашылық өсімдіктерінің жаппай біртіндеп күшейе түсетін инфекциялық аурулары және өсімдік зиянкестері санының бірден өсуі. Ал енді панфитотия ол бірнеше ел немесе үлкен территорияда, үлкен бір құрлықта ауыл шаруашылық өсімдіктерінің зиянкестерінің күрт өсуі, яғни жаппай жұқпалы ауруға шалдығуы. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, мына өсімдіктерде жағы жұқпалы аурулардың таралуы бойынша мына слайдтан өздеріңіз көріп отырғандай. Жалпы жұқпалы аурулардан сақтандыру, ол жұқпалы ауруларға қатысты ескерту шараларының кешенді жұқпалылық барысының барлық үш буынына жұқпалы ауру көзіне, оның берілу жолына және организм қабілетіне бағытталған. Жұқпалы көзіне қатысты өткізілетін шараларға ауруды ертерек белсенді және толық анықтау, оларды дер кезінде оқшаулау,
емханаға жатқызу және емдеу. Яғни ошақта дезинфекциялық шараларды жүргізу жатады. Жалпы инфекциялық аурулар кезінде сіздердің әрекеттеріңіз, яғни карантин белгіленген аймаққа кірмеу, және тазалық сақтау, және қажетті дәрмектерді пайдалану, дәрігерге көріну, және қажет жағдайда жедел жәрдем бөлімін шақырту. Жалпы залалсыздандырудың химиялық әдістері олар хлор әгі, кальций хлориді тұзын қолдану, хлораминді қолдану, және сонымен қатар жеке қорғаныс құралдарын пайдалану. Жалпы көшірудің барлық кезеңінде жұқпалы ауру мен ауырғандарды екі топқа бөледі. Бірінші топқа байланысы жоқ, ал екінші топқа аурулары айналасындағыларға қауіп төндіретін аурулар, яғни байланысы бар деп екі топқа жіктелінеді. Дератизация әдістері құралдары. Дератизация жұқпалы аурулардың көзі болып табылатын жағдай. Оларды дератизация жасау үшін биологиялық, химиялық және механикалық әдістер болып табылады. Биологиялық әдіс олар хайуанаттар. Биологиялық әдіс хайуанаттар мен бактериалды мәдениетке пайдалануға негізделген. Ал енді механикалық әдісте әр түрлі аурулар және қысқыштар қолданылады. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, мынау биологиялық қауіптілік кезіндегі дератизация жұмыстарының жүргізілу барысындағы слайдтардан көрініс. Жалпы кеміргіштерді жою үшін ұсынылатын химиялық заттар олар зоокумарин, ротиндан, мырыш фосфаты, моновтарин және тағы басқалар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.